Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу. Ауыл шаруашылық министрін міндетін атқарып отырған Ербол Қарашукиев қуаңшылық орын алған аймақтардағы шаруаларға қолдау көрсету үшін халықтан көмек сұрады. Қауіпті індет жайлап жатқан кезде карантин шектеулеріне қатысты жұмыскерлер үйінен қашықтан жұмыс істей алады. Елорда жаңалықтары. Ауыл шаруашылық министрі міндетін атқарып отырған Ербол Қарашукиев қуаңшылық орын алған аймақтардағы шаруаларға қолдау көрсету үшін халықтан көмек сұрап отыр. Осыдан бірер күн бұрын ауыл шаруашылық министрлігінің сайтында қазақстандықтардан Маңғыстау мен Қызылорда өңірлерінде орын алған жұт зардабын шеккен шаруаларға қолдау көрсетуді өтінген үндеу жарияланған болатын. Журналистермен онлайн режимде баспасөз мәслихатын өткізген министр міндетін атқарушы Ербол Қарашукиев бұл ақпаратты растады. Жұт жайлаған аймақтарда жаз бойы мәселе әлі де болса толық шешілмей отыр. Қуаңшылық салдардан жем шөпке жармаған шаруалар мыңдаған малынан айырылып қалды. Құрғақшылық болатыны алдын ала болжамаған ауыл шаруашылық министрі болған Сапархан Омаров отставкаға кетіп орнына 44 жастағы Ербол Қарашукиев келді. Алайда ол әзірге министр міндетін атқарушы. Бірден министр болып тағайындалмағанына қарағанда президент бұл азаматтың қолынан қандай іс келетінін бақылап алайын деген болар. Қарашукиев жұмысын мал қырылған аймақтардан бастады. Үкімет резервінен екі өңірге миллиардтар бөлінді. Алайда ол қаражат шаруаларға арзан жем шөп жеткізуге ғана арналған. Маңғыстау облысына резерв, үкімет резервінің тарапынан 1,9 миллиард теңге бөлінген болатын. Сол қаражат Маңғыстауға жетті, жергілікті бюджетке жетіп, Қызылорда облысына да 1,7 миллиард теңге бөлінген болатын. Қажет етіп отқан шаруа қожалықтарға, жеке қосалқы қожалықтарға жеткізілу керек. Ол өз тараптарынан жергілікті әкімшіліктер осы тамыз айдың ішінде осы ақшаны таратып бітіреміз деп уәде берген бізге. Әзірге министр міндетін атқарып жүрген Қарашукиев мырза Маңғыстау мен Қызылорда өңірлеріндегі жұттың салдарын жою үшін қазақстандықтардан көмек сұрап отыр. Осылайша халыққа қолын жайған басшы өзінің бір күндік жалақысын беруге дайын екенін айтып ерлік танытты. Біз жаңағы ақшаны жинап енді жіберейік десек, сол шот ашылмаған екен. Сол себептен ғой біз өзіміз инициативамен шығып, мынау Маңғыстау облысының әкімшілігіне ұсыныспен шықтық. Бір шоттарыңызды ашыңызшы, енді бізде ауыл шаруашылығының жұмысшыларындай тағда да бір ұйымдар, мекемелер бар шығар, солардың жаңағы жұмысшылары өздері осылай үлесін қосып көмектесеміз деп жүрген. Себебі мынау енді ақпарат жүйесінде көп жақсы бір керемет ғажайып әңгімелер, жаңағы бір нелер жүр. Түркістаннан, Павлодардан, Қазақстанның өңір-өңірінен өзіміздің шаруашылық қожалықтарының жұмысшылары, шаруалар, Маңғыстау облыстарына, Қызылорда облыстарының шаруаларына көмектесуге деп. Еске сала кетейік, тек Маңғыстау облысында 3000 мал қырылды. Жем шөптің бағасы шарықтады. Бұл жұттың болатынын шаруалар қыста айтып дабыл қаққан болатын. Себебі қыс айларында өңірге қар аз түсіп, жел көтеріп кеткен еді. Жаз келген бетте құрғақшылық орын алды. Министрлік бұл жағдайды жұт деп мойындағысы келмей, мәселені шешу жолын іздеп уақыт кетірді. Үкімет ұйқыдан оянғанша қарақалық өз қамын өзі жасауға кірісті. Өңірлерден жем шөп тиеген көмектер жолданып бастады. Бірақ бұл теңізге тамған тамшыдай ғана қолдау еді. Енді үкімет резервінен бөлініп отырған миллиардтар тек мал азығын арзан бағамен сатуға ғана көзделген. Ал малы қырылып қалған шаруалардың шығынын өтеу туралы сөзде қозғалып жатқан жоқ. Осы келеңсіздіктің орын алуына жол берген экс-министр Омаров болса бірден жайлы қызметке тұрып алды. Ол азық түлік келісімшарт корпорациясының басқарма төрағасы болып тағайындалды. Ал елден көмек сұрап отырған жаңа басшыдан не қайыр күтерімізді уақыт көрсетер. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Қауіпті індет жайлап жатқан кезде карантин шектеулеріне қатысты жұмыскер үйінде отырса, ол қашықтан жұмыс істей алады. Қашықтан жұмыс істеу еңбек төлеміне әсер етпейді. Егер де оған медициналық анықтама беріліп, жұмысқа уақытша жарамсыз болса, шектеу қолданылады. Ал ол үшін 43 мың теңге ғана төленеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау бірінші вице-министрі Ахмади Сарбасов пандемия жағдайына қатысты ол төлемді ұлғайту мәселесін қарастырып жатырмыз дейді. Әлемді жайлаған қауіпті індет адамзаттың өміріне түгелдей өзгеріс енгізді.
адамдар карантиндік шектеулер аясында жұмыс істеудің табыс табудың басқа жолдарына машықтана бастады. Бүгінде елде карантиндік шектеулер қатаңдатылған. Қазақстанда ковидтің кең таралуына байланысты бірде-бір жасыл аймақта тұрған өңір жоқ. Індет жұқтырған науқастар саны күнде 7000-ға жетіп жығылады. Ауруханалар да толық. Үйінде жатып емделіп жатқандар қаншама. Карантинге қатысты онлайн, яғни қашықта жұмыс істеп жатқандар көп. Қашықтан жұмыс істеу еңбек төлеміне әсер етпейді. Егер де ол ауырып қалып, оған медициналық анықтама беріліп, жұмысқа уақытша жарамсыз болса, шектеу қолданылады. Яғни жалақысы жүрмей қалады. Ауырып қалған үшін берілетін төлем көлемі 43000 теңгені құрайды. Бұл табысынан айырылып, оған қоса науқастанып қалған жанға дәрі-дәрмегін алуға жетер-жетпес ақша. Көптеген жекеменшік компанияларда ауырып қалған үшін мұндай төлем де жасалмайды. Енді еңбек министрлігі еңбекке жарамсыз деп медициналық анықтама берілгендерге төленетін төлем көлемін арттырмақшы. Если человек болеет, то для него ограничителем в выплате будет порядка 43 тысяч тенге. Мәселен, қызметкер ауырып жатса, оған 43000 теңге көлемінде төлем төленеді. Бұл қызметкердің орташа табысына сай келмейді. Сондықтан біз сарапшылар және серіктестіктермен қазіргі пандемия жағдайына қатысты ол төлемді ұлғайту мәселесін қарастырып жатырмыз. Ол біздің компаниялардағы еңбек қарым-қатынасы мен елдегі экономикалық жағдайға қатысты болып отыр. Айта кету керек, еңбек министрлігінің мәліметінше пандемия кезінде елде 4 миллионға жуық адам табысын жоғалтты. Қатаң карантин талаптарына шыдамаған бизнес жабылып жұмыссыз қалғандар қаншама. Ал еңбек ресурстарын дамыту орталығының басшысы Дәулет Арғындықов елде 203 жұмыспен қамту орталығы жұмыс істеп жатыр. Олар жұмыссыз жүрген азаматтар еңбекпен қамтуда деген есеп беріп отыр. Мәліметке сенсек, 185 мың адам жұмыспен қамтылды. Ал жұмысынан айырылу бойынша төлемді 30 мыңнан астам адам алып отырған көрінеді. Жастар практикасына жіберу, қайта оқыту жұмыстары жүргізілген. Ағымдағы жыл жұмыспен қамту орталықтарына барлығы 432 мың адам жүгініпті. Бұл ресми статистика. Ал екі қолға бір күрек таба алмай жұмыссыз сабылып жүрген азаматтар қаншама. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Қазір шағын ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Батыс Қазақстан облысында 180 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы вакцина салдырды. Атырау облысында бір адамды 10 адам соққыға жыққан. Мечта дүкендер желісінде жеңілдіктер науқаны жалғасуда. Акция 16 тамызға дейін болмақ. Тамыздың бел ортасына дейін тұрмысқа қажетті барлық техниканы, яғни теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш пен жаңа оқу жылына арналған компьютер, ұялы телефонның алуан түрін жеңілдікпен сатып алуға асығыңыз. Тамыздың 16-сына дейін жалғасатын науқан барысында 30% кэшбекті сыйға аласыз. Жеңілдіктер науқанынан құр қалмаңыз. Уважаемые жители и гости города, август лучше. Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, тамыз бұл көптен бері армандап жүрген техникаңызды сатып алатын уақыт. Баз біреулер жазғы демалыстарын жоспарласа, ата-аналар жаңа оқу жылына дайындалады. Бұны ескерген мечта дүкендер желісі арнайы жеңілдіктер науқанын жариялайды. Науқан 16 тамызға дейін болмақ. Осы акция аясында 30% кэшбек беріледі және тауарлардың 30-50-70% құнын шегереміз. Барлық техниканың құнын екінші деңгейлі банктер арқылы 24 айға дейін бөліп төлеуге болады. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайы мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Батыс Қазақстан облысында 180 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы вакцина салдырды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Гүлнара Абдрахманова мәліметкендей, соның 137443-і екінші компонентпен егілді. Қазіргі кезде өңірде ресейлік спутник V-дан басқа кейбір егу кабинеттерінде отандық Қазвак және қытайлық Коронавак вакциналары бар. Жуық арада отандық ресейлік қытайлық ал күзде американдық вакцина түсуі керек. Облыста күні бүгінге дейін педагогтардың 97,18% егілді. Жыл басынан бері өңірде 23462 адам коронавирус жұқтырды. Соның 1966 балалар, 1819 сауығып кеткенмен 87 бала әлі де ауырып жатыр. Соңғы аптамен салыстырғанда вирус жұқтыру көрсеткіші 11,1%-ға кемігенмен ауруханаға түсіп жатқандар саны азайып отырған жоқ. Пандемия басынан бастап қазіргі кезге дейін барлығы 600 адам ковидтан көз жұмды. Облыстық жедел жәрдем станциясына соңғы тәулікте барлығы 1115 шақырту келіп түсті. Оның ішінде Квименен 181, стационарларға
жатқызғандардың саны 50. Қазіргі таңда облыста эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі. Жаңа қаулыға сәйкес демалыс күндері шектеулер алынып тасталды. Алайда ашық жобасына қатыспайтын бизнес субъектілеріне шектеулер сақталады. Қосымшамен жұмыс жасау барысында соңғы аптада сары қызыл мәртебесі бар 122 адам анықталған. Сары қызыл мәртебесі бар азаматтардың арасында оның ішінде қызыл мәртебесі бар 71 азамат, сары мәртебесі бар 51 азамат анықталып отыр. Яғни үй оқшаулауын сақтамай осы көп шоғырланатын жерлерге барған фактілер анықталуда. Осы фактілер бойынша облысымызда бүгінгі таңда 54 әкімшілік хаттама толтырылған болатын, 2 миллионнан астам айыппұл салынған болатын. Кешегі күні облыста 161 адам коронавирус инфекциясын жұқтырыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақтөбе телеарнасы. Атырау облысы Индер ауданы Еспол ауылында бір адамды 10 адам соққыға жыққан, қан жоса болып қайтыс болған 1991 жылғы азаматты өзінің аралас бір жас кіші ауыл жігіттері сабаған. Азамат Қалғабаевтың азапты өліміне тек 4 күдікті тергеуде, қалғаны бостандықта деп марқұмның туыстары ашулы. Болған оқиғаның жай жапсарын тілшіміз біліп қайтқан еді. Алтыншы тамыз күні күдіктінің біреуімен жанжалдасқан, кейін қайтыс болған азаматты 8-ші тамыз күні дәл осы ауылдың шетіне әкеліп, аяусыз ұрып соққыға жыққан ақыр аяғы кісі өлімімен аяқталды. Оқиға орында қан іздері әлі жатыр. 10 бала болады олар. Сол жерден бастайды бұна. Ана жерден тепкілеп, қуылап, мына жерге дейін әкеледі. Тағы осы жерде інім енді соғып құлады дейді трубамен. Осы жерге құлапты. Мына жатқан жері. Осы жерде оны аяусыз 10 бала тепкілеп, аяусыз ұрған, сау жер жоқ денесінде. Аяқ қолы бәрі сынған, басы бәрі жарылған, қабырғалары сынған. Оқиға жолдың жетегінде басталған, аман қалудың жолын ойлап артқа қарай шегінген марқұмның денесінде сау жері қалмаған айтуынша темір трубамен де ұрған. Күдіктілер жасарын жасап қолданған қаруды жасыру мақсатында жайыққа апарып тастай салған. Кейін жолай өтуші ауыл тұрғындары хабар берген, ауруханаға барар жолда бақилық болған азаматтың өліміне тікелей себептілер де белгісіз. Бір білетіндері оқиғаның басы қасында болған 10 күдікті де қамауға алыну керек деп отыр. Баланың да ата-анасы айтып жатыр, неге оны бірдей қамалмайды, оны бірдей неге тергелмейді, неге төртеуі тергеледі. Бірақ жаңағы Атыраудан дайындалып әдейі келген болып тұр балалар. Сонда енді о балалар спокойно бәрі кетеді де, біздің 4 бала ғана қамалып жатады. Ол сол бізге батып тұр қазір. Аз ғана тұрғыны бар аядай ауылда мұндай жағдай болады деп ешкім ойламаған. Бір-біріне туыстық қарым-қатынасы да бар ауыл жастарының бұл қылықтары енді заң жүзінде жазасын тартатын болады. Әзірге тергеу басталды. Нақты өлімші етіп сабауға атсалысқан 4 күдікті тергеушілердің қолында, қалғандары экспертиза аяқталғасын қылған әрекетіне байланысты жазаға тартылады дейді. Қазіргі күнде бірқатар сараптамалар тағайындалды. Сот медициналық, сот геномдық, сот биологиялық сараптамалар тағайындалып, олар енді ертең олардың қорытындысы шыққан бойда мына қалған 6 азаматтың жаңағы іс бойынша жасаған әрекеттеріне баға беріледі де, олардың тарапынан бас шарасы қабылданатын болады. Тергеудің қашан аяқталары белгісіз, марқұмның бауырлары саусағының ұшы тимесе де, сол жерде болғандардың барлығы да заң алдында жауап беру керек дейді. Ал Еспол ауылының тұрғындары ауыл бірлігінің тарқағанына таңырқай қарап, ақыл айтар ақсақалдардың жоқтығынан ала. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТТК 42, Атырау облысынан. Өңірде бір күнде 2 өрт оқиғасы тіркелді. Төтеншеліктердің айтуынша, Ақжайық ауданында 9 аула отқа оранып, 64 тонна пішен жанып кетсе, түске қарай Орал қаласына қарасты кент аумағында құрғақ шөп өртеніп кетті. Оқиға 12 тамыз күні Ақжайық ауданында болды. Жақын маңдағы өрт сөндіру бөлімінен 80 шақырым қашықта орналасқан Ақсот ауылындағы Бейбітшілік көшесіне сағат 15:58-де қора қопсы жанып, ол көршілес тұрған үйдің құрылысына ауысқан. Өрт 550 шаршы метрді аумақты шарпыған, барлығы 9 аулада қора қопсы өртеніп, 64 тонна пішен жанып кетті. Өртті сөндіруге департаменттің 3 бірлік техникасы және 12 адам қатысты. Сонымен қатар 4 бірлік техника, 50 адам жергілікті атқарушы органдардан қатысқан болатын. Сондай ақ 12 тамыз күні 11-ден кетсе Орал қаласына қарасты Круглозерный кентінің шетінде 120 гектар құрғақ шөппен бұта жанды. Оқиға орнына және төтенше жағдайлар департаментінде арнайы штаб құрылды. Секундына 10-15 метр жылдамдықпен соққан жел өрттің таралуына жол берді.
өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің 104 жеке құрамы және 15 техникасы, Орал орман шаруашылығынан 20 адам, 2 техника, сонымен қатар жергілікті атқарушы органдар мен ерікті өртке қарсы құрылымдар 18 адам мен 3 техника қатысты. Облыста бірінші күннен бері аптап ыстық тіркелуде, ал аумақта жыл басынан бері 276 жану дерегі тіркеліпті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында ер адам жиенін құтқарам деп екеуі де суға кетті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаментінің баспасөз қызметі мәлім еткендей, оқиға 12 тамыз күні Бөрлі ауданында болды. Ақсай қаласынан 35 шақырым жерде Рахметов шаруа қожалығы аумағында Березов өзенінен сағат 15:50-де жедел құтқару жасағының 4 қызметкері, 1 жүзу құралы және 1 техникасы күшімен 48 жастағы ер адамның және 17 жасар қыздың денесі шығарылды. Ер адам шомылуға жабдықталмаған жерден түсіп суға батып кеткен жиенін құтқармақ болған. 2021 жылдың басынан облыстың су айдындарында суға батудың 29 факті тіркелді. Оның ішінде 10 бала. 2020 жылдың ұқсас кезінде 33 адам суға кетті. Оның ішінде 10 бала. Жазатайым оқиғаларды болдырмас үшін судағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет. Екі тарапқа қолайлы меморандумға қол қойылды. Көрші жатқан Ақтөбе облысының медиаторлар кеңесі мен өңірдегі әділет департаменті өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Ол бойынша екі тарапта азаматтар арасындағы дауларды бейбіт жолмен шешуге әрекет жасамақ. Яғни басты мақсаты жанжалды сотқа дейін және сотсыз шешу болып табылады. Айта кетсек, медиаторлар кеңесі 2011 жылдан бері жұмыс жасайды. Осы кезге дейін кеңестің арқасында мыңға жуық іс сотқа жетпей шешімін тапқан. Меморандум біздерге беретіні осы болашақта сіздің Орал осы облысында бүкіл жан-жаққа үйретіп медиацияны адамдарды келісімге келтіруге осы ұрсыз, даусыз шаруа шешуге деп болашаққа балдарға. Батыс Қазақстан облысында арнайы тіркелмеген мас күйінде немесе кеме басқару куәлігі болмаса да су көлігін жүргізген жайттарды анықтау үшін рейд өткізілді. Негізгі мақсаты су айдында болатын қайғылы оқиғалардың алдын алу. Осы мақсатта көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлері өңірдегі бірнеше демалыс базаларына барып, қандай бұзушылықтар жиі кездесетінін айтып берді. Толығырақ алдағы сюжеттен білейік. Жыл сайын скутер республикалық акциясы 1 маусымнан 31 тамызға дейін өткізіледі. Аталмыш акция аймақтың су айдындарында кемелерді пайдалану кезінде заңнама мен қауіпсіздік ережелерін бұзушылықтың алдын алуға бағытталған. Су қоймаларында шағын кемелерді қолдану кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау, яғни азаматтардың жеке басының қауіпсіздігін сақтау мақсатында сақтау болып саналады акцияның басты мақсаты. Көлік инспекциясының қызметкерлері Самал шағын ауданында орналасқан социал парк, жаңа отбасылық демалыс саябағына барды. Тексеру нәтижесінде ешқандай келеңсіздіктер анықталмаған. Өйткені парк әкімшілігі келушілердің қауіпсіздігін басты назарда ұстайды екен. Бұл жерде құтқарушылар тәулік бойы кезекшілік етеді. Оған қоса су көлігінде барлық қажетті құтқару құралдары бар. Басты демалуға келген жандар мен нұсқаулық жұмыстар жүргізіледі. Осы жағажайда жағажай администрациясы дейміз, әкімшілігіне түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Келген қонақтарға үстеріне құтқару жилеттерін киіп, күннің ыстылығына қарамастан азаматтар қарсы болған жағдайда да үстеріне кигізу міндетті екенін сол жұмыстарды түсіндірдік. Қазіргі таңда барлығы талапқа сай әкімшілік осы жағажай әкімшілігі жағынан атынан барлығына спа жилеттер берілген, бәрі тағылып, халыққа бүкіл қолайлы демалысқа қолайлы жағдай жасалған. Скутер акциясында көліктік бақылау мамандары мен өңірде 28 шағын көлемді кеме тексерілді. Нәтижесінде 41 құқық бұзушылықтар анықталды. Басым бөлігінде кемеге тиесілі құжат және жеке құтқару құралдары болмаған. Кеше Оралдағы 35 орында Аула Фит жобасы аясында тұрғындарға арналған жаттығулар жасалды. COVID-19 ауруының таралуына байланысты қазіргі таңда тыныс алу жолдарына арналған жаттығулар қариялардың денсаулығына үлкен септігін тигізері анық. Жаттығу тыныс алу мүшелерінің дұрыс жұмыс істеуін, өкпенің барлық ауруларға төтеп беруі мен оларды нығайтуға арналды. Оның барысында қала тұрғындары алдағы уақытта Аула Фит жобасына қатысып көрсетілген жаттығуларды жасайтыны айтып жеткізілді. Денсаулыққа өте пайдалы. Қарапайым халық спортпен шұғылданғанымен тыныс жолдарының жаттығуын дұрыс жасауы тиіс. Мен күніне бірнеше мәрте осындай жаттығу жасаймын. Оған көп уақытым кетпейді. Сіздерді де салауатты өмір салтын сақтауға шақырамын.
Шараға облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысымен бірге спорт саласы мамандары және қызметкерлері, ардагерлер, еріктілер және тұрғындар қатысты. Алда уақытта бұндай жаңағы тынсалу жаттығулары күнде өткізіп тұру жаңағы жоспарда бар. Неге десеңіз, қазіргі уақытта мына өздеріңізге байланысты, пандемияға байланысты тынсалу жаттығу ол керек дүние адамға жаңа денсаулықты нығайту үшін. Сондықтан да барлық жаңағы осы біз халықты, қала тұрғындарын, аудан тұрғындарын осындай кешкі уақытта, немесе таңертеңгі уақытта ертемен тұрып осылай тынсаулық жаттығуларын жасауға шақырамыз. Жаттығу облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандарының берген нұсқауымен жасалынды. Құрметті қала тұрғындарын, қазіргі уақытта жазғы мезгілде осы әрқайсымыз өзіміздің ауламызға шығып спортпен айналысуға, соның ішінде мына салауатты өмір салтын насихаттауға шақырамын. Алдағы уақытта бұл жоба аудандарда жалғасатын болады. Бір күнде бұл шара 1500 адамды қамтыды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Жаңа спорт алаңдары ашылды. Шаһарда спорт күні қарсаңында ел игілігіне деп 8 спорт алаңы берілді. Салтанатты ашылу шарасына әкімдік өкілдері, спорт басқармасының басшылары және қала тұрғындары қатысты. Енді жаңа алаңдарда тұрғындар бос уақытын тиімді өткізе алады. Жыл басынан бері қанша балалар алаңы берілді? Жыл соңына дейін қаншасы беріледі деп жоспарлануда? Бұл сұрақтарға салтанатты шараға қатысып келген арна тілшісі жауап береді. Бұқаралық спортты дамытудың алғы шартының бірі спорттық ғимараттарға қолжетімділік. Осы тұрғыда салауатты өмір салтын насихаттауда балалар және спорт алаңдарының тигізер септігі мол. Өңірде бұқаралық спортты дамыту мәселесіне айтарлықтай көңіл бөлініп келеді. Соның дәлелі спорт күні қарсаңында шаһарда 8 спорт алаңы ашылды. Соның бірі Құрманғазы 102 мекенжайында орналасқан. Жаңа алаңның аумағы 1800 шаршы метрді құрайды. Мұнда балаларға арналған футбол алаңы, мұнда футбол және баскетбол ойнау мүмкіншілігі бар. Және де жасөспірімдерге арналған стрит воркаут жабдықтары бар. Және де кішкентай балаларға арналған әткеншек, сырғанау сияқты. Тұрғындар осы кезге дейін балалар алаңының жағдайы мүшкіл болғанын айтады. Футбол алаңы былай тұрсын, қарапайым орындықтар болмаған. Өткен жылы тұрғындардың арыз талабы ескеріліп, спорт алаңының қазығы қағылды. Жауапты мердігер компания құрылыс жұмыстарын уақытында аяқтаған. Жаңа спорт алаңының құны 41 миллион теңге шамасында. Бастысы, тұрғындар жаңа алаңға риза. Бұрын енді мына жерде мынандай ойын сауықтар болған жоқ. Енді қазір ризамыз, мынада немерелеріміз дені сау болып өсу үшін. Барлық сіздерге рахмет бәріне. Пайдасы енді балдардың денсаулығы. Осы балдар жақсы болып өсу үшін, дені сау болып өсу үшін. Рахмет сіздерге. Жалпы жыл басынан бері 20 балалар және спорт алаңын салу жоспарланған екен. Бүгінде 6-ауы қолданысқа берілді. Олардың қатарын жаңадан ашылған 8 алаң толықтырып отыр. Сонымен қатар жыл соңына дейін 2 ірі спорт кешенін ашу жоспарланған. Спорт алаңдары әрбір ауылда болу керек. Біздер өзіміздің жас бүлдіршіндеріміздің сонымен қатар жалпы халықтың спортпен шұғылдану, соның ішінде салауатты өмір салтын насихаттауға бұдан сайын ары қарата өз күшімізді сала беретін боламыз. Батыс Қазақстан облысында 95 мыңнан астам тұрғын, яғни халықтың 35% тұрақты спорт түрлерімен айналысады. Расымен, бұқаралық спорт өңірде қарқынды дамып келеді. Ал шаһар орталығында және шет аудандарда беріліп отырған жаңа алаңдар бұқаралық спортты насихаттауда зор көмек екені анық. Салауатты өмір салтын ұстану жыл сайын сәнге айналған секілді. Кез келген ата-ана өзінің баласын үйірмеге бергісі келері анық. Ал осындай алаңдар бұқаралық спортты дамытуға өз септігін тигізіп жатыр. Жыл соңына дейін дәл осындай 9 спорт алаңдары беріледі деп жоспарлануда. Салауатты өмір жарқын болашақтың кепілі екенін ұмытпайық. Мирман Нұрманұлы, Мирбат Жагипар, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Арна тілшілерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын ТДК 42 арнасы әр үйдің төрінде қосылып болсын. Амандықта жүздескенше.
Ауа райы болжамдарының демеушісі Махамбет Утемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті. Махамбет Утемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті грант оқуына түсуге еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтарға талапкерлерді шақырады. Мекен жайымыз Орал қаласы Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы 162. Телефон 50-44-20 8771-535-55-16. Ауа райы болжамдарының демеушісі Махамбет Утемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті. Махамбет Утемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті грант оқуына түсуге еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтарға талапкерлерді шақырады. Мекен жайымыз Орал қаласы Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы 162. Телефон 50-44-20 8771-535-55-16.